Бәріне сәлем достар. Бүгінгі сабақта сан бұлшықеттердің анатомиясын талдаймыз. Мускулус феморалис, оны алдыңғы топ бұлшықеттері, медиальды топ бұлшықеттері және артқы топ сан бұлшықеттері деп үшке бөліп қарастырамыз. Санның алдыңғы топ бұлшықеті тігінші бұлшықет мускулус сарториус деп аталады. Ұзынша келген және бұрала орналасқан. Бұлшықет өз бастауын спина илиака супериор антериор, яғни мықын сүйегінің алдыңғы жоғарғы қылқанынан басталады да, төмен бағытта жүріп бұрала орналасып, мускулус грацилис нәзік бұлшықет пен жартылай сіңірлі бұлшықет мускулус семитендиноуспен өзара айқасып, қаздың аяқшасын пес ансеринаны түзеді де, төменде асықты жіліктің бұдыры тубероситас тибияға барып бекиді. Келесі бұлшықет санның төрт басты бұлшықеті мускулус квадрицепс феморис деп аталады. Оның төрт басы болады. Бірінші басы мускулус ректус феморис, алдыңғы тік сан бұлшықеті, мускулус вастус латералис, санның жалпақ латеральды бұлшықеті, мускулус вастус медиалис, санның жалпақ медиальды бұлшықеті және төртінші басы мускулус вастус интермедиус деп аталады, яғни санның жалпақ аралық бұлшықеті. Бұлшықеттердің сіңіршелері бізде өзара айқасып, тізе тобығын үш жағынан орайды. Және үш жағынан орап, бекемдеуші латеральды және медиальды табақшалар ретинакулум пателла медиали эт латералиді түзеді. Және тубероситас тибияға, яғни асықты жіліктің бұдырына барып бекиді. Санның тік бұлшықеті мускулус ректус феморис өзінің бастауын спина илиака антериор инфериор, яғни мықын сүйегінің алдыңғы төменгі қылқанынан басталады да төмен қарай бағытталады. Мускулус вастус медиалис, жалпақ медиальды бұлшықет, ұршықаралық сызықша линия интертрахантерикадан және ортан жіліктің бұдырлы сызықшасының медиальды ернінен басталады, лябиум медиали линия асперадан, және медиальдік табақша бұлшықет аралық табақша септум интермускулярис медиалистен басталады және төмен қарай бағытта жаңа айтқандай ретинакулум пателла медиали, яғни тізе тобығын сүйемелдейтін апоневроздың медиальды табақшасын құрайды. Келесі бұлшықет мускулус вастус латералис деп аталады. Бұл бұлшықет өзінің бастауын лябиум латерали линия аспера, яғни ортан жіліктің бұдырлы сызығының латеральды ерінен басталады және төмен қарай бағытталып, ретинакулум пателла латералис деп аталатын тізе тобығын бекемдейтін латеральды апоневрозға жалғасады. Келесі бұлшықет мускулус вастус интермедиус өзінің бастауын жоғарыдан алады, яғни линия интертрахантерикадан басталып, төмен қарай бағытталады да, санның төрт басты бұлшықеттері өзінің сіңіршелері арқылы бірігіп, тізе тобығын үш жағынан орап, соңында тубероситас тибия деп аталатын асықты жіліктің бұдырына барып бекиді. Санның төрт басты бұлшықетінің қызметі бізде санның тік бұлшықеті тізе буынын жазса, қалған медиальды, латеральды және аралық жалпақ бұлшықеттер тізе буынында сирақты жазуға қатысады. Келесі алдыңғы топ бұлшықеті тізе буынының бұлшықеті деп аталады. Мускулус артикулярис генус. Бұл жерде суретте жоқ, ол бізде 4-5 бұлшықет будаларынан құралған бұлшықет болып табылады және ортан жіліктің дистальды бөлігінің алдыңғы бетінен басталып, төмен бағытта тізе буынының қапшығына барып бекиді. Қызметі тізе буынының қапшығын керіп тұру қызметін атқарады. Келесі бізде санның медиальды топ бұлшықеттері. Мускулус грацилис, санның нәзік бұлшықеті өз бастауын шат төмпешігінен бастайды, төмен қарай бағытталады және мускулус сарториус тігінші бұлшықет және мускулус семи тендиноус жартылай сіңірлі бұлшықеттермен үшеуі өзара айқасып, қаздың аяқшасын құрайды және төмен бағытта тубероситас тибияға барып бекиді. Келесі бұлшықет мускулус аддуктор лонгус, ішке тартқыш ұзын бұлшықет. Өз бастауын шат төмпешігінің төменгі бөлігінен бастайды және төмен бағытта жүріп, ортан жіліктің бұдырлы сызықшасының
медиальды ернінің ортаңғы бөлігіне барып бекиді. Яғни лабиум медиали линия аспераның ортасына барып бекиді. Келесі бұлшықет мускулус аддуктор бревис ішке тартқыш қысқа бұлшықет деп аталады. Өзінің бастауын шат сүйегінің төменгі бұтағының алдыңғы бетінен бастайды да төмен бағытта жүріп, дәл жаңағы ішке тартқыш ұзын бұлшықетке ұқсас бұдырлы сызықтың медиальды ернінің жоғарғы бөлігіне барып бекиді. Яғни лабиум медиали линия аспераның жоғарғы бөлігіне ішке тартқыш қысқа бұлшықет бекісе, ортаңғы бөлігіне ішке тартқыш ұзын бұлшықет барып бекиді. Бұлардың қызметі санды ішке қарай тартып, иіп тұрады. Келесі бұлшықет санды ішке тартқыш үлкен бұлшықет мускулус аддуктор магнус деп аталады. Өзінің бастауын бізде шат сүйегінің төменгі бұтағынан бастайды да төмен бағытта 3 бөлікке бөлінген проксимальды, ортаңғы және дистальды бөліктерге бөлінеді. Проксимальды және ортаңғы бөліктері бізде ортан жіліктің бұдырлы сызықшасының медиальды еріне барып бекиді, жаңа айтқан лабиум медиали линия аспераға барып бекиді. Ал дистальды бұлшықеті ол бізде өзінің сіңіршесі арқылы ортан жіліктің медиальды айдаршық үстілігіне барып бекиді. Бұл бұлшықеттің қызметі санды ішке қарай тартып, сыртқа қарай бұру қызметін атқарады. Келесі бұлшықет қырқалы бұлшықет мускулус пектинус деп аталады. Өзінің бастауын шат сүйегінің жоғарғы қырқасы пектин осис пубистен басталады, төмен қарай бағытта жүріп, бізде ортан жіліктің қырқалы сызықшасы линия пектинаға барып бекиді. Санды иіп ішке қарай тартып тұрады және сыртқа қарай бұру қызметін атқарады.